Сәлем достар, көп адамға камераға түсіп қалған таңғажайып видеолар ұнайды. Біз сіздерге соларды көрсететін боламыз. Бұл видеоны түсіріп тұрған адамның жолы болған шығар. Өйткені мұндай керемет құбылыс сирек кездеседі. Қазіргі заман технологияға жақсы дамыған. Токиода адамға ұқсас робот ойлап тапты. Ол ән айту және билеуді біледі. Бұл адам судың ішінде суды төкті. Бұл қалай? Яғни бұның сыры болуы мүмкін. Сырын білсеңіз, комментарийға жаза кетіңіз. Бұл видеоның қай жақта түсірілгені белгісіз, бірақ бұларға төбеге шығу қиынға соқпас. Бұл видеода қай жақта түсірілгені белгісіз, бірақ талдың өзі өрмекшіден тұрады. Ал атын білсеңіз, комментарияға жаза кетіңіз. Бұл видеодан Сатурнды көруге болады. Көбісі бұны монтаж десе, видео авторы бұны шынайы деп білдірді. Және де өтіп кеткен адамдарды бұны көргенін растайды. Достар, сіздерге бұл видео ұнаса, лайктарыңызды аямай басып кетіңіздер. Ал сіздер біздің видеомызды үзбей көретін болсаңыздар, арнамызға тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Ал ендеше сіздермен бірге болған бұл қызықты мәліметтер арнасы, сау болыңыздар.